Құрметті менің көрермендерім, тыңдармандарым, осы YouTube каналымды пайдалана отырып, сіздерге айтатыным: Green Leaf компаниясының өнімдерін алыңыздар. Өйткені мен, мінекей, құдағидан Герич деген мазьды алдым. Жазда ауырғам. Осы мазьды 3 күнде үш рет жаптым, 3 күнде жазылып кеттім. Мына қолымды көтере алмағам, қолым қақсап, суық тиген. Сондықтан осы Green Leaf компаниясының өнімі, Карич деген өнімін алсаңыздар, өте пайдалы, денсаулыққа өте керемет дүние екен. Иә, осы каналымды пайдалана отырып, өзімнің құдағиым Жанат құдағиға, сізге үлкен рахметімді айтам, алғысымды айтам. Рахмет сізге, көп көп рахмет. Отбасыңызға тек бақыт, береке, байлық тілеймін. Өзіңізге мықты денсаулық, ұзақ ғұмыр тілеймін. Рахмет. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуларыңызды ұмытпаңыздар.